Мен Абдыразақ Сұңғат, Ақылбек Русалина және Ержан Ақмаржан. Біз бүгін Туған елге тағзым жобасында өзіміздің өзіңе сен оқу бағдарламасын қорғап шықтық. Ол оқу бағдарламасының басты мақсаты табиғат аясына шыққан азаматтар мен азаматшалардың қауіпті жағдайға түскенде өзін өзі қалай алып жүру керек екендігі туралы үйрету болып табылады. Біздің бағдарламамыздың пайда болуына себепші болған 21 мамырда орын алған оқыс жағдай болды. Сол жағдайдан кейін біз идея алып өзімізге оқушылар арасында сауалнама жүргіздік. 97 оқушы сауалнамаға қатысып, біз күткен жауаптарды алған жоқпыз. Шынында адамдардың тауға шыққанда өз іздерін ұстауын білмегендіктен көптеген оқыс оқиғалар болып жатады. Осы проблема барысында біз оқу бағдарламасын құрастырған болатынбыз. Оқу бағдарламасы бойынша оқушылар өздеріне сенімді тұлғаны қалыптастырады. Барлық Туған елге тағзым қатысушыларына сәттілік тілейміз. Мен Шымкент қаласы химия биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің география пәні мұғалімі боламын. Есімім Өтебаев Нұрсан Байжанұлы. Жалпы онлайн өтіп жатқан Туған елге тағзым жобасы аясында біздің күшіміз бірлікте бағыты бойынша оқушыларымызды өзіңе сен бағдарламасы бойынша қатыстырдық. Бұл жобаның негізгі мақсаты оқушыларды табиғат аясында өз іздерін қалай ұстап жүру керектігі бойынша толық үйретілетін болады. Жалпы бүгінгі қорғаған жауап бойынша жүлделі орындарда иеленеміз деген ойдамыз. Алда тек жеңісті күндерде жолыққанша. Бүгін Туған елге тағзым тарихи өлкетанулық экспедициясының 4-ші соңғы күні. Жалпы бұл жоба ағымдағы жылдың 27-ші қыркүйегінен бастап 30-ші қыркүйек аралығында Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының барлық филиалдарының оқушыларының қатысуымен өте белсенді түрде өтіп жатыр деген ойдамыз. Біздің мектептен қазіргі таңда 33 оқушы 9 бағыт бойынша 19 жобасын сәтті қорғап шықты деген сенімдемін. Осы жобалардың ішінде Ұлы дала өркениеті бағыты бойынша оқушыларымыз асқан белсенділікпен қатысып жатыр. Сондай-ақ бұл Туған елге тағзым жобасына дайындық бізде осы үстіміздегі жылдың жаз айларында басталған болатын. Аталған 19 жобаны жүзеге асыру мақсатында мектебіміздің педагогикалық ұжымы жаз мезгілінде түрлі тарихи экспедицияларға аттанып, жобаларының бағыттарына сәйкес зерттеу жұмыстарын жүргізген болатын. Жалпы жаз бойындағы дайындықтың ақтық сыны бүгін жүзеге асып, өз мәресіне жетті деп ойлаймын. Жалпы желі бойынша барлық ұстаздар мен оқушылар осы жобаға қатысу арқылы үлкен тәжірибе жинап, алдағы жоспардағы келесі жылы өтетін Туған елге тағзым жобасына үлкен шеберлікпен, дайындықпен келеді деген ойдамын. 7-ші қазан күні жобамыздың қорытындысы шығатын болады. Осы жобада барлық мектептерге сәттілік тілеймін.